Енді өзімізге оралайық. Азаматтық қоғам, билік пен халық арасындағы алтын көпір. Бүгін өңір басшысы Махамбет Досмұхамбетов жергілікті үкіметтік емес ұйым өкілдерімен кездесті. Басқосуда белсенділер облыстағы өзекті мәселелерді ортаға салды. Шешу жолдарын жоба ретінде ұсынды. Ерекше атап өтетін жайт, облыстағы үшінші сектордың белді мүшелерімен болған жиын тұңғыш рет фасилитация форматында өтті. Мұның мәнісі нәтижелі жұмыстың қорытындысын шығаратын кездесу алаңы. Тақырыпты толығырақ тілшіміз Сағындықтың Нұргүлі тарқатып берсін. Азаматтық қоғам даму даңғылының алғы шарты, ал оның жандануына үлес қосатын бірден-бір құрылым – үкіметтік емес ұйымдар. Кіл мықтылар жиналған еркін кездесу Ақжолтай хабармен басталды. Алдымен облыс әкімінің орынбасары Бақытгүл Хаменова, азаматтық орталық директоры Айгерім Досқалиеваға президенттің алғыс хатын табыстады. Жиын фасилитация форматында өтті. Бұл нәтижелі жұмыстың қорытындысын шығаратын кездесу алаңы деген мағынаны білдіреді. Яғни басқосуда көтерілген мәселелер айтылған күйінде қалмайды. Ұтымды ұсыныстар болашақта өңірде жүзеге асады. Алдымен жиналған үкіметтік емес ұйым өкілдері бірнеше топқа бөлініп, өңірге қажетті бірнеше жобаны жасақтады. Ал екінші бөлімде тың бағдарламалар дауысқа салынып, олардың арасынан экология, медицина, шағын және орта бизнес, әлеуметтік бағыттар бойынша үздік 5 жоба таңдап алынды. Топ мүшелерінің қатарына сарапшы ретінде өңірдегі басқарма басшылары қосылды. Бұл кездесу басқаша бір формалдық емес форматта өтіп атыр. Бұл кездесудің ерекшелігі біздер осы біздің өңіріміздегі әлеуметтік мәселелерді талқылап шешімін сол бір ауыздан жеткіземіз. Бұрынғыдағыдай әркім шуламай, әркім өзінің несін айтпай, өзінің енді әркім өзінің жұмыс жасайтыны бар ғой, бірақ сол кезде біздегі қазір талқылап бірге бір түйінге келіп жаңа структурированно дейді ғой, солай жеткіземіз. Үшінші кезең үкіметтік емес ұйым мүшелері үшін жауапты болды. Өйткені барлық жобалар облыс басшысы Махамбет Досмұхамбетовтың алдында қорғалды. Ақылдасып шешкеніміз бізге керегі мүгедектерді аңдаған шипажай. Қоғамдық ұйымдардың өкілдері көтерген жобаларда жайық өзенінің тартылуы, цифрландыру, ұлттық құндылықтарды сақтау, ерекше балаларға арналған бассейн мен онкологиялық орталық ашу, білім беруді дамыту мәселелері айтылды. Енді бұл идеялардың барлығы құжат ретінде рәсімделіп, облыс әкіміне ұсынылады. Бүгін енді үлкен керемет кездесу өтті деуге болады. Себебі мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың өзінің мынау ашық мемлекет, естуші мемлекет, соның ішінде мынау азаматтық қоғаммен бірлесе жұмыс жасау жөнінде алдымызға міндеттер қойған тұғын. Сондықтан да бүгін облыс әкімі Махамбет Жолдасқалиұлы осы біздің өңіріміздегі 600-ге жуық үкіметтік емес ұйымдардың ішінен қатысам, еліме айтарым бар, ары қарай осы жобамды жүзеге асыратын ойым бар деген осы үкіметтік емес ұйымдардың жетекшілерімен кездесуде қорғалған 5 жобаның ары қарайғы тағдыры елдің ертеңі үшін, жалпы облыстың, өңірдің дамуы үшін қажетті мәселелер деп қарауға болады. Себебі бүгін күн ұзағына жасалған жұмыстың нәтижелігі сол, егер ол өз мақсатына межесіне жетіп жатырса, өңірге пайдасы тиісе, бұл әрине нұр үстіне нұр болатындығы айғақ. Айта кетейік, қазір аймақта 700-ге жуық үкіметтік емес ұйым бірлестігі тіркелген. Дегенмен олардың тек 120-сы ғана белсенді. Сағындықтың Нұргүлі, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.